Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен сіздермен бүгін осындай шоколадты пирогтың рецептімен бөлісемін. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдымен кремін дайындап аламыз. Ол үшін қара шоколадқа ыстық сливкиді құйып, 1 минутқа қоямыз. Сливкидің қайнап кетпеуін қадағалаймыз. 1 минут тұрғаннан кейін блендермен жақсылап еземіз. Бөлме температурасында суытып, содан кейін пищевой пленкамен ауа кірмейтіндей етіп жауып, холодильникке 7-8 сағатқа салып қоямыз. Бұл кремді бір күн бұрын дайындап қойсаңыздар болады. Міне креміміз суыды. Енді осы кремді ауа қалмайтындай етіп, пищевой пленкамен жауып, холодильникке салып қоямыз. Ал енді тестасын дайындаймыз. Ол үшін құрғақ қоспаларымызды, яғни ұн, какао, разрыхлитель, тұзды өзара араластырып бір шетке қоямыз. Ұн мен какаоны міндетті түрде електен өткіземіз. Бөлме температурасындағы жұмыртқаларымызды шекермен араластырып, 2-3 есе ұлғайғанша жақсылап миксерлейміз. Міне осындай аппақ масса пайда болады. Оның үстіне бөлме температурасындағы сүтті құйып, тағы да жақсылап микстерлейміз. Енді сұйық массамыздың үстіне дайындап қойған құрғақ қоспамызды 2-ге бөліп қосамыз. Сонда ұнымыз жақсы араласады. Дайын сұйық массамызды осындай 4 бұрышты формаға құйып, алдын ала қыздырылған 170 градус пеште пісіріп аламыз. Пісу уақыты өз пешіңізге байланысты. Піскен-піспегенін шпажканың көмегімен тексеріп алсаңыздар болады. Бұл пирогты домалақ етіп жасасаңыздар да болады. Пирогымыз пісіп шыққанша үстіне қоятын пропиткамызды дайындаймыз. Ол үшін сүтімізді микроволновкада жылытып алып, үстіне Nestle какаосын салып, жақсылап араластырып бір шетке қоя тұрамыз. Ал енді холодильниктен шыққан шоколадты кремді дайындаймыз. Миксермен қою болғанша миксерлейміз. Көп уақыт миксерлеудің қажеті жоқ, өйткені сливкиіміз іріп кетуі мүмкін. Міне осындай әдемі крем дайын болды. Енді кремімізді бір шетке қоя тұрамыз. Бисквитіміз пісіп шыққаннан кейін міндетті түрде суытып аламыз. Суығаннан кейін жаңағы пропиткамызды бетіне жақсылап құямыз. Бізде өте нәзік, влажный пирог шығады. Енді кондитерский мешогымызға кремді салып, пирогымыздың бетін өз қалауымызбен әсемдеп, кремімізді жағып шығамыз. Мендегі пайдаланған насадка 1М насадкасы. Міне осы кремді енді осылай узор етіп, гүл етіп жағып шықсаңыздар болады. Енді дайын болған пирогымызды осылайда жесеңіздер болады. Мен әсемдік үшін құлпынайды пайдаландым, бірақ ол міндетті емес. Және де пирогты холодильникке салмай-ақ қонақтарыңызға, отбасыларыңызға ұсына берсеңіздер болады. Өте нәзік, өте жұмсақ болып шығады. Бұл пирогтың кремі шоколадты балмұздаққа өте қатты ұқсайды. Сондықтан балдарыңыз сүйсініп жейді. Видеоны соңына дейін көріп жатсаңыздар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта мен сіздермен бұдан да көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет. Үйде міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айнұр. Қош сау болыңыздар.